Өңірде мектеп асханаларының жұмысы қайта жанданды. Тегін ыстық тамақпен бастауыш сыныптардың оқушылары мен интернатта тұратын білім алушылар қамтылуда. Тақырыпты әріптесім Динара Жұмабекқызы жалғастырады. Кезекті оқу жылы бел ортасынан асты, ал мектеп асханалар жұмысына енді ғана кірісті. Бәріне кінәлі COVID-19 инфекциясы. Аймақтағы эпидахуал әлі де тұрақсыз. Дейтұрғамен облыстық білім басқармасы ата-аналардың өтініші негізінде асханалар жұмысын қайта жандандыру туралы шешім қабылдап отыр. Орал қаласында асхан әзірге Сәкен Сейфуллин атындағы нөмірі 11-ші дарынды балаларға арналған облыстық мектеп интернатында ғана ашылды. Білім ордасындағы 714 оқушының 352-сі штаттық режимде оқуда. Ыстық тамақ санитарлық талаптарды сақтай отырып, арнайы кесте бойынша беріледі. Бұл жерде бастауыш сыныптан 114 оқушы тамақ ішеді. Интернатта қазір бізде 81 бала келуі керек. Қазір 68 баламыз бар. 68 бала 5 мезгілді тамақпен қамтамасыз етіліп отыр. Және әлеуметтік жағдайы төмен 4 баламыз тамақпен қамтамасыз етіліп отыр. Сонда бүгінгі таңда бізде мектепте жаңағы 4 мезгілдік тамақтар бар. Яғни бастауыш сынып 2 бөлініп келеді, Интернат балалары өзінің кезектерімен бөлек-бөлек келеді. Яғни асхана өзінің толымдылығын 30%-ға сақтап отыр. Тасқал ауданындағы 17 мектептің 14-ті штаттық режимде оқуда. Мектепалды даярлық тобының және бастауыш сыныптардың оқушылары толығымен ыстық тамақпен қамтылған. Дәл қазіргі таңда, бүгінгі күні ауданымыздың 17 мектебінің 11 мектебінде 740 оқушыны қамтып, бір реттік ыстық тамақпен қамтып отырмыз. 6 мектебіміз 25-ші қаңтардан бастап бір реттік ыстық тамақты ұйымдастыратын болады. Қазір облыстың 9 ауданда мектеп асханалары санитарлық талаптарды сақтай отырып жұмыс істеуде. Ақжайық, Бөрлі, Шыңғырлау аудандарында бұл бағыттағы жұмыстар тоқтап тұр. Облыс бойынша 111 мектеп асханасы қазіргі таңда жұмыс істеуде. Олар әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасылардың балаларына және осы кезекші сыныптарда оқып жатқан 1-4 сынып оқушыларына оқушыларын ыстық тамақпен қамтамасыз етуде. Облыстық дарынды балаларға арналған Сәкен Сейфуллин атындағы мектепте Бөкей ордасы ауданы, Бәйтерек ауданы, Қазталов, Қаратөбе, Жәнібек, Жанғала және Теректі, Тасқал аудандарында оқушыларға ыстық тамақпен қамтамасыз ету жұмыстары басталып кетті. Қазір Орал қаласындағы мектептер асханаларды қайта ашу үшін даярлық жұмыстарын жүргізуде. Динар Жұмабекқызы, Ербол Меңдіғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.